Былтыр теңіз Шевройлда мұнай өндірісі төмендет. Әлемдік нарықтағы сұраныста бір шама азайған. Осылай деген компания басшысы бұған елдегі эпидахуал себеп екендігін айтты. Дегенмен пандемияға қарамастан, шоу өткен жылы 26,5 миллион тонна шикі мұнай өндірген. Бұл жалпы ішкі өнімнің 35%-на тең. 2020 жылы республика бюджетіне құйылған қаржы 6,6 миллиард ақш долларынан асты. Ал тауарлар мен жеткізуші қызметтерге 3,5 миллиард доллар жұмсалған. Сондай-ақ кәсіпорын басшысы қоршаған ортаға өндірістен келетін зиянды азайтуға бағытталған жобалар қабылданып, қыруар қаржы бөлінген атап өтті. Былтырдан бері ауаға шығарылатын зиянды қалдықтар 71%-ға төмендеді. Сондай-ақ көгілдір отын жағуды азайтып, оны пайдаға асырудағы жоғары көрсеткішті сақтауға баса назар аударып отырмыз. Бұдан бөлек өткен жылдың қорытындысы бойынша суды қайта пайдалану коэффициенті 49%-ға артты.